Добрый день, уважаемые подписчики и гости моего канала. Сегодня 5 мая 2022 года, и я, Анвар Рустемов, нахожусь в гостях у очень известного козовода, который начал, можно сказать, с низкого старта. Это Бекет Дюсембаев, вот он сам Бекет. Салам алейкум, это поселок Каскелен. Так, и его сын, помощник... Зейн. Ассалам алейкум. Ассалам алейкум. Так, Бекет имеет свой канал в Ютубе, называется Бекет... Ешкі Кезет, деген канал бар. Так, Бекет, мы вот с ним 2 года знакомы, как вот он с нуля бастаган сол кезде, заанин ден бастагансын, не? Так, кан енді өзің айтып берш, қашан бастагансын, неден бастагансын, қандай породадан? Сосын мына қазір бәрі альпи нубилер болып кетті ғой, қалай болды бұл? Енді менікі зайнинский тип болды, зайнинский тип. Соны ешкілерді жаңағы көбейттім, көбейтіп барып сатып, үш ешкіні сатып сауынды. Бір лақтардан алдым ғой, олардың лақтарының өзі 300-350 мыңнан тұрады да. Ал енді зайнин ешкілеріміз 100-150 мың теңге тұрады. Сонда сөйтіп көбейттім, ақырындап жаңағы бір тауықтан бастадым, зайнин ешкіден бастадым, сөйтіп дамып келе жатырмыз ақырындап. Так, давайте переведу быстренько. Значит, он вообще раньше работал на госслужбе, сондай ғой? Военный институт па, қандай еді? Военный институтта істеген, өзім жоғарғы оқу бітірдім, сол жерде 3 жыл істеген, магистратураны бітірдім, бірақ соның бәрін тастап, міне ешкі шаруашылығына көшіп кеттім. Значит, он закончил институт по военной профессии, 2 года отучился в магистратуре и 3 года поработал. Потом ему пришла мысль заняться козами. Қандай болды осы, именно ешкі тауық стайлына қалай өсіп шыққан? Жаман болған жоқпын. Короче, он начал вот это вот именно птицеводство, сфера брамы. Брамы больших денег не дали, и он взял заанинских коз, несколько штук. Заанинские козы, ну, он именно хотел заниматься селекцией, а они на выходе больших денег не дают, если продавать ягнят, там, целый год ждешь, и цена маленькая. И он перешел на альпийцев и взял 350 мыңнан, я? 350 мыңнан, французский, альпийский келді, и англо-английский ешкілер келді. 300, по 350, по 250 тысяч он взял французских и англо-нубийских. Именно козлят. Козлят. Но он взял именно очень хорошую кровь. Сондай ғой? Иә, ең жақсы. Жұмыс істеп жатқан заводчиктерден алдым. Біз жақта бар, алпыс сатарлар бар, и заводчиктер бар да. Негізі заводчиктерден алған дұрыс. Олар жылда қанын ауыстырып отырады, жаңағы ешкілердің қанын ауыстырып, и сүттілік жағына жұмыс істейді да. Ал енді алпыс сатарлар ақша керек, тек қана ақша үшін жұмыс істейді да, талай адам алданып жатыр да. Сөйтіп ешкіге деген желаниясын құртады. Сондықтан халық қайтарып, осындай ешкімен айланысып отқан заводчиктерден алданбайсыздар, содан лақтарын алып, сөйтіп асырасаңыздар болады. Ешкіді баққан жаман болмайды. Пайдасы бар. Қазір мына Бекет, сен заанинский істеп көрдің, альпийский, англо-нубийский ешкілерің бар. Қазір мына үйде ұстауға, 2 ешкі ұстауға қандай совет бересің? Қандай порода ұстаған дұрыс болады? 2 ешкі болса, мен англо-нубийский или альпийский ұстаған жақсы да. Лағын сатсаңыз да қымбатқа сатасыз, таза болады. Жоқ, сүт үшін. И майлы болады оның. А заанинский? Заанинский енді оның сүттің количествосы бар, бірақ кішкене жырнысы кішкене аздау болады да. Сондықтан енді альпи или нубийский дұрыс деп ойлаймын. Нубийский енді вообще қолға жақын мал да. Жуас өздері андай кішкене ешкілерді иммунитет біздің мына климатқа сәйкес келеді ма, жоқ па? Келеді. Енді олар Россияда сол жерде киіп жатқан ешкілер ғой, сол жерде ұстап жатқан. Енді Қазақстанның несі кішкене жылы ғой, ол ұстап жатыр мысалы. Жерде жылы қора бар мысалы. Енді полигон қандай ешкіге болсын жылы қора керек та. Так, үйге 2 ешкі жетеді ғой, бір үйге. Бір үй 2 ешкі сүтке былай да болады, айраны болсын, сүті болсын, құрты болсын. Басында біз 2 ешкімен талай сол үшін алғанбыз сүтті. А, содан басталды. Содан басталды. Сосын селекцияға өтіп кеттім. А, так. Сонда мына қанша лақ алғансың? 250-350 мыңға. Басында 3 лақтан бастадым.
И канша жылда көбейіп кетті, мына қазір өте көп қой, где-то бір 30 бас па, сондай қой. Лақтар чистокровныйдан 3 нубийский, 3 альпийский алдым басында. 3 нубийский, 3 альпийский алдым. Алтау. Алтау. Ага. Онан кейін содан ақырындап көбейді. Содан міне мына французский альпийский. Мынау енді өзім селекциям, шын айтқанда. Мен жылда жаңағы занин ешкілерге альпий ешкіні санго альпий жылда осы қосып отырып мынандай селекциямен мынандай альпийлер шығарды. Мынау акрасы. Қазір альпий мен нубий, иә мына. Жоқ, бұл чисто кровный альпий. Ал бірақ арғы апалары бұныкі занин. Қанды занин. Занинде шыққан. 4-5 поколение. Уже жылда текелерді ауыстырып қосу арқылы осындай альпийлер шығады. Мен чистокровный нубилар бар. Кан көрсетші, чистокровный нуби қандай болады? Альпий сенде барлық порода бар екен ғой. Барлық порода бар. Чистокровный мысалы мынау. Шетелдің документі. Адыга деген ба? Адыга. Адыга деген документ. Мына қанша қаншаға келген мына? Қаншаға алғансың мына? Қаншаға түсті? 1 300 000 теңгеге. Мына таза қанды болса, сондай тем более документімен. Сон миллионнан аса деген мынаның бағасы. Жаңа бағана лақтарының бағасын айттық, мынау енді үлкен ешкілердің бағасы да. Ал енді мына жерде французский альпийский бар, жаңа 250 000. Мына ешкінің тұрған бағасы қазір шын айтқанда 500 000. Мынау 500 000, иә? Оның жаңа лақ кезінде өзі 250 000 болды ғой. Қазір маған данный 500 000 сатамын да мына французский альпийский. А мына 500 000 таза французский альпийский. Французский альпийский, иә. Өзі көрініп тұр таза екен. Формасы бір ерекше екен да басқаша. Міне. Так, французский альпийский көрдік. Сосын мына таза документпен. Мына документпен келген ешкі, документальный келген. Оны енді лақтарын қаншаға сатасың примерно? Лақтарын 250 000, 300 000. 250 000, 300 000. Енді өзім келіскеніме байланысты, бірақ бағаны 250 000. А так өзі 1 200 000 келіп отыр, иә? Өзі аха сөйтіп келіп отыр. Ал лақтай алсаң да өзі. Өзі ақтайды ма енді? Ақтайды өзін. Енді бір туғанда 200 000 лақтан туады ғой. Сонда бір жылда неше рет тудырасың? Негізі сүт ешкілер жылына бір ақ рет тудырады. Жылына бір ақ рет тудырасың, себебі олар 10 ай сауылу керек та, 10 ай сауылады. Сондықтан жаңағы қашады, қашқаннан кейін 2 ай деген суалту керек та ешкілер. Сонда 10 ай саулады екен. Қанша литр береді мына нубийлер бір бергенде? Бір күнде 3 рет сауласың ба? Бір күнде 2 рет саулады. 2 рет, иә. Бір күнде 2 рет саулады. Бір сауғанда 1,5 литр береді, бір сауғанда. 1,5-2 литр бір сауғанда. Ал күнде 4 литр, 3 литр беретін ешкілер. Енді ең азы 3 литр. 4 литр. Ең азы 3 литр, иә? Ең азы 3 литр. Так, мына сонда мына лақтарға сүтін қалай өздері емеді ма или сауып бересіңдер ма, қалай болады? Мына жерде лақтарды өзіміз сауып береміз, оның кейін ішінде шешелердің еметін лақтарды, мынау мысалы шешесін емейді, мына бір себебі тез өсіп кетсін деп жаңағы өзін емдіремін кейбіреулерін. Мына қазір басқа жерлерден репортаж жасадым ғой, олар айтып жатыр, мына егер өзі еметін болса, мына емшілерде кішкентай сүт қалатын болса мастит болып кетуі мүмкін деп жатыр да, сондай бар ма? Иә, ондай обязательно. Мысалы жаңадан ешкі бастайтындарға айтарым, ең бірінші туған кезде ешкілерді бес күнге дейін уызы, мына лақтар тойып қалады да, уызы желіндерінде қатып қалады. Сондықтан міндетті түрде ешкі туғаннан кейін жаңағы сауып отыру керек та, лағы емді ма, қалғанын обязательно сауып отырмаса, ішінде уыз қақпаса, молочный каналдары уызға қатып қалады да, содан мастит болады. Мастит екі жағдайда болады да, суық тиеді, не болмаса жаңағы уыз қатып қалған жағдайда. Енді дер кезінде қарап неғылса, оны да емдеуге болады, бірақ емделмей кететін маститтер де болады суықтан. Түсінікті, түсінікті. Так, енді бүйтейік, бізде екі эксперт бар мына сүттің дәмін тексеретін екі эксперт. Біреуі начинающий казаводтар, біреуі кім еді, Али Баба Мұрсалзаде, біреуі Жандос Сырымов қаскелеңнен. Так, қайсы ешкінің қазір сауамыз? Енді сіз қазір қанша ешкіні
біз сауып көрдіңіз, бәрі нуби еді. Иә, бәрі нуби. Енді көріп келатыр екесіздер, мен соны енді мына алып французский алып келді, сынығын деп отыр. Бол, келістік. Осын дәмін. Қайсысын мына? Мына французский альпийский. Французский альпийский мына көріп алыңдар. 10 күн болды өзі. Мына өзінің стандартный цветі ма, мына бурый? Иә, осындай. Или басқа расцветкелері де болады ма? Басқа. Аха. Бол, давай шығарайық онда. Милка деген ешкіміз. Милка ма? Так, Милка деген ешкі, өзі станокқа өз тұрады екен. Мені, өз тұрады. Мына көріп алыңдар. Сосын мына фиксатор бар, мынандай фиксатор. Мені фиксатор. Былай жабылады. И фиксаторы бар. Так, келін қан көрсетші, бір процедурасын көрсетші, от еді көрсетші. Так, біріншіден қанды не істеу керек? Бірінші жуу керек, емше елін жағын. Так, қандай су, қанша градус болу керек мына су? 37, 38 градус, 37 де бола береді. Жылы болу керек. Жылы, иә? Аха. Кішкентай массажда болады, да, сразу? Массаж деп. Май болады. Бұл май, қандай май бұл, көрсетші? Зорка деген май. Зорка деген крем ба? Крем, иә. Аха, крем. Желіне жағылады. Желіне. Желіні жанып кетпеу үшін. Жұмсартып. Негізі біз мына шелекті байлайтын едік, енді бүгінше байламай тұра тұрайық. Мына желіне түспеу үшін. Сауатын аппаратын да алып қойған. Асықпа. Аха. Сауатын аппаратын да алып қойғанбыз. Бірақ кішкене жағдайын жасау керек болып тұр да аппараттың. Аппарат бар, а? Аппараты бар. Мына сиырдың аппараты ғой. Мына сиырдың аппараты. Қазір менде шаруашылығымда 5-6 сиыр бар. Сиыр алдым осы биылдан бері. Аха, қандай порода сиыр? Алатау, и Симментал, и Галштейн сиыр бар. Аппаратпен салған кезде тағы бір шақырамыз енді, Құдай қаласа. Болды, болды, жақсы. Мына так, қандай жем бересің сен? Қандай жем? Мен дробленный арпа и премикстер бар, витамин. Дробленный арпа. Қанша процент арпа, и қанша или тек қана арпаның? Тек қана арпа беремін жазында. Себебі қыстың күні кішкене қосам, жа, жүгері, бидайды. Жаздың күні тек қана арпада ғана не қылам. Бір сауғанда қанша береді мына ешкі? Бір сауғанда 1.5 кг лағы ембесе. Мынау недавно туғаннан кейін лағын әлі бөлген жоқпыз, лағын. Содан кейін кішкене не қылайын деп отырмын. Дәмін көрсету үшін сізге жағдайын. Әйтпесе мынау былтыр бірінші туманың өзінде 3.5 литр сүт берген ешкі. Енді бастаймыз сауды бұл ешкіге. Так вот, аударай, аурсын, аударып береді. Так, это значит вот Милка, по кличке Милка, коза французско-альпийская, да, сондай ғой, а? Французско-альпийская. Альпийская. И она привезена именно из чистых кровей, он ее брал еще козленком. Российская. А, да, да. А вот она российская, у него бирка стоит еще. А так, и вот келин, наши казахские келин, они и в огонь, и в воду с мужем. Вот, қанша жыл болды? Бір бала бар, а? 5 жыл болды. 5 жыл болды. И вот в таких условиях с нуля, вот это все с нуля, с ним вместе, такую поддержку ему и моральную, и физическую дает его супруга. Кім есть, кім? Рауан. Рауан ее зовут. Қазақтан, қазақтан. Негізі Алматының қызы. Алматының қызы екен. Вот. И вот, значит, коза мы ее доим для того, чтобы наши эксперты, начинающие козаводы, Жандос и Алибаба, попробовали молоко. Они сейчас сидят в комнате, как серьезные эксперты, с серьезным видом. Здесь вот Рауан показала саму процедуру, как она делает, вытирает вымя, как она мажет кремом. И вот мы за эти дни пробовали молоко в основном нубийских коз, а сегодня мы попробуем вот такое альпийское. Так, вот мы зашли в такое помещение, зимник. Здесь сейчас нам Бекет хочет показать тех козлят, которые он свежую кровь купил, именно племенные. В основном у него Россия,
И он покупает через Западный Казахстан. Оттуда вот сам, видать, идут такие логистические каналы, оттуда пригоняют. Нам надо, просто... Я. Вы знаете, что Барби, курсите верикши. Значит, кандай порода ларвару щерде. Вот, посмотрите, какая красота. То есть, вот смотрите, хочу обратить внимание. Бекет занимается козоводством для продажи козлят. То есть для продажи. Есть кто делает, значит, как я вот до этого в репортаже у Геи говорил, есть кто держит две козы для себя, раз. Второе, есть кто на продажу для селекции. Это совершенно другая работа. Эта работа связана с продажей козлят. Так. И третье направление, это когда 200-250 голов, в основном за Анинские, это когда производство там сыров, там продажа молока, все прочее. Допустим, Светлана в Петропавловске вышла на этот уровень, очень хорошо поставила работу, 36 сортов сыра. То есть это совершенно другое направление, и везде совершенно разный подход. Вот здесь у парня все нацелено на то, чтобы чистопородные завозить, чистокровные, и с них продавать тем, кто дома по одному, по две штуки держит. Сондай ғой? Вот үш направление бар. Біреу. Сүт шығарып сату, ол сосын сүттің өнімдері именно мына завод 200-250 бас ұстап, соны сауып, сонда бір цех па, не дейді, фабрика ма, ферма ма, сосын үйде екі лақ өзі үшін ұстау, сүт ішу үшін, ол басқа направление, именно үшінші направление, осындай лақтар, осындай селекция сенікі қазір селекция. Селекциялық жұмыс. Бір жағынан өзімнің ешкілерін будандастыру, бір жағынан жаңа қанмен жұмыс жасауды сырт жақтан алдырып. Мен жылда лақ текелер алдырам ғой. Жылда текелерді алдырып, жан қанын ауыстырып отырмасаң, ол тағы болмайды. Мына биылға алдырған мына екі теке лақ. Бір айлық кезінде мысалы Альпи, иә? Альпис, французский Альпи. Екі теке лақ берді келесі жылға. Так, мына қаншадан алдың примерно, секрет болмаса? 250 Россиядан келген ғой, иә? Через Батыстан. Ну, через бір Россиядан. Иә, Россиядан. Мыналар өзіңнен шыққандар, иә? Ұрғашылықтар жоқ, сол бірге келді. Бұл да 250 мыңнан келді ма? 250 мыңнан келді. И мына жерде... Сонда 250 мың 5-6 күндік кезінде, иә? 10 күннен бір айдың арасындағы баға. А, бір айда дейін баға. Тағы қандайлар бар, қандайлар келген? Мына жерде міне... Вот такой подход к селекции. Именно... Постоянное обновление крови, постоянное. Это другая работа, тоже козоводство, но это другая работа. Производство молока, ферма, это другая работа. А мы популяризируем в основном дома две козы. Все, это мой формат. Англо-нубийский, да, вот этот? Да, французский Альпий басам, но вот англо-нубийский текезин хан. Былдырғы текемді бәрі білет, YouTube каналына көреді ғой. Биылғы қан ауыстыру үшін. Қаншығы келді бұл? Бұл 300 мыңнан келді. Вот по 300 тысяч пришли до месячного возраста. Это англо-нубийский козлят. Ұрғашылары, пожалуйста. Итак, наша независимая экспертная комиссия в составе двух человек. Представитель Джамбульской области Алибаба Мурсалзаде, начинающий козовод, эксперт по козьему молоку и продуктов из... вчера только он получил эту должность. Вот. И дегустатор, да. Они уже продегустрировали. Два хозяйства, да, у вас уже, или три? У меня три, у него два. Три. Они, короче говоря, опытные. У него на полглотка больше. У него на полглотка действительно больше. Так, давайте начнем. Вот Бекет. У него дома мы пробуем уже продукцию с козьего молока. Итак, начнем с творога. Так, творог. Жандос и Алибаба. Пробуем творог. Да, вот он творог из козьего молока. Бисмилля. Смотрим на их эмоции. Так. Шикарный. Сладкий он. Так, оценка из 10 баллов. 10 с плюсом. 10 с плюсом. Жандос Срымов, Каскелен, начинающий козовод. 9 плюс. 9 плюс. Что-то не понравилось чуть-чуть ему. Вот. 9. Ну, потому что серьезный подход.
Так, покушайте, покушайте, потому что они оба утром не завтракали. Мы два зайца убиваем сразу. Не, он сладкий, он очень вкусный, зачем? Зайчик не сладкий, что знает. Не, он сам по себе. Так, это айран, да? Айран сразу на хуй пересал. Так, следующая позиция. Так, значит, 10 плюс и 9, да? Да. 9. Так, айран. Хозяйство Бекета Дусембаева. Так, айран. Так, его тоже пробуем. Так, пробуем айран теперь. Так, подожди. Ты первый раз в жизни пробовал творог из козьего молока, правильно? Вчера первый раз молоко попробовал. И сегодня первый раз айран пробуешь тоже. Айран тоже козье молоко, да? Да. Все, пробуем. Давай, пробуем. Давай. Так, Бекет волнуется, конечно. Чувствуется волнение, потому что сейчас эксперты серьезные. Все, выпей, можно? Можно. Еще фурт есть. Еще сметана есть, имейте в виду. Это вам вместо завтрака. Мы сегодня в 5 утра геи ездили, поэтому не завтра. Шикарно. Шикарно, да? Да, очень. Другой так, сколько баллов из 10? Также 10 с плюсом. 10 с плюсом. 10 с плюсом тоже. 10 с плюсом. Так, айран Джандус все равно понравился. Айран прошел. Mm-hmm. Так, считай, что сертификат берет такой был, Арин? Хаз даже спереда. Так, каймак. Кшин такая спереди, чайный ложка. Так, вот сметана. Сметана. Тоже делала вот Келян. Рауан ее зовут. Посмотрите. И вот сам супруг, и они вместе с нуля начали производство. Вот он. И вот пробуют это хаймак. Это тоже козий, да? Ага. Козий. Все козий идет. Ты без хлеба ешь вот так и все? Без хлеба я не могу. Тоже 10 с плюсом. 10 с плюсом. 10 с плюсом есть. У нас уже шоу пошло. Вообще другое, чем король, как вода. Нет. Так, сколько баллов? Вон плюс. Вон плюс, ёлки. Ну, здесь даже цвет такой идет, плотный, густой такой вот он. Кремовый цвет идет. Так, хаймак попробовали. Теперь пробуем курт. Не, давай курт в самом конце. Что такое? Так, молоко. Только что выданное свежее молоко. Хаймак на 3 раза. Хаймак 3 раза надо пробовать. Да? Что конкретно? Да вы завтракаете походу здесь. Два в одном убивать. Французский альпийский. Французское альпийское. Это только что оно выдаено. Хозяйство Бекета Дусембаева. Вот он сам блогер. С нуля начинал и пошел по пути селекции и продажи козлят. Вот у него идет. Так, пока они будут экспериментировать. Номер кандей, ватсап. Плюс где-то. 747 742 21 27. Это его WhatsApp. Это для обмена опытом. То же самое, что англо-нубийское. Одинаковое, да? Одинаковое. Значит, можно сделать вывод, что молоко англо-нубийское и заанинское, они примерно одинаковые. Все одинаковые. А, то есть это альпийское. Альпийское и... Ага, и заанинское вкусное было. Уверены. Все одинаково, все вкусные. Да? То есть это все зависит от содержания и от и кормления. Кормления, да, вот это все. Ну, Бекет, я вас поздравляю. У вас общий балл получается 40 баллов. Вы сейчас на первом месте по Казахстану. Вот, мы вам этот статус так даем. Вообще это на больших выставках. Но это уважение вот, к ее рукам, к ее вот, стараниям. Вот. Это мы и парное же пили сразу, да? Парное, да. Я парное. Очень кое сейчас. Ну, удачи хозяйства Бекета. Вот, процветания. Следующий репортаж уже будем делать, когда все будет вот по порядку. Я сам пытаюсь. Шахрам Усы, Дарнай. Я Анвараган YouTube каналын көрермендері. Мен ешкі ұстаймын. Менде YouTube каналым бар. Ешкі кезет. Мен каналыма жазылып, ешкі жайында оп. Асырайым, ешкі асырайым деушілерге, жаңағы өнімдерін қалай шығару керек дегендерге өзім жақсылап түсіндіремін. WhatsApp-тан хабарласыңыздар. Менің YouTube каналыма да жазылыңыздар. Анвараға келгеніңізге көп-көп рахмет. Өстіп сыйлап хабарласып жүреміз. Рауан, хабарласып жүреміз постоянно араласып.
сізді дәмдес болатқаны өте қуаныштымыз. Сіз сияқты кісілермен рахмет сізге келіп, сыйлап, құрметтеп шаруашылығымды түсіріп атқаныңызға. Ал мына біздің шаруашылықты таныстырып не қылып отырмыз, көп-көп рахмет. Мына біз нөлден бастадық шын айтқан кезде. Ешкілер 10 шақты ешкіден бастап, мына уже қанша 30-40 шақты ешкі бар, жылда алып қаламыз. 50-60 ешкіні жылына сатып отырам, лағын сатамын. Қанша адамдармен, жақсы кісілермен араласып отырам, осы ешкілердің YouTube каналым бар, оның WhatsApp группаларымыз бар, бір-бірімізбен жақсы араласып отқан адамдар бар. Міне, қазір 5-6 сиырым бар, осындай шаруашылықпен айланысып, жағы еңбек етіп отырмыз, бәрі еңбекпен келеді, 90%. Сондықтан жастар еңбек етуден жалықпаңдар. Мына келіншектерің жақсы болса, мына өрге де, көрге де сүйрейтін осы келіншектер. Сондықтан мына екеміз бастап келе жатырмыз, шаруашылығымыз ақырындап дамып келе жатыр. Қыздар, қорықпаңдар, ауылға тұрмысқа шығыңдар, ешінге қиындығы жоқ. Өйстіп, міне осы өніммен балашағымыз өсіп жатыр. Өніңдер, көкейіңдер, жетістікке жетіп жатқанымыз осыдан. Бәрі міне қолдың, барлығы қолдікі, химикат ештеңе жоқ. Майы да, кілегі де, ірімшігі де, айраны да. Барлығы өзіміз баяғы ата бабамыздың дәстүрімен өстіп өмір сүріп жатырмыз. Сосын осы айдың мамыр айының 22-сінде ең бірінші ешкіге қатысты выставка болайын деп жатыр. Соған Шымкентте соған келіңіздер, ешкі жайында көріңіздер, жақсы нелер болады. Бәріміз барамыз қонақ боп, Құдай қаласа сол жерде кездесейік. Мақұл, жақсы, рахмет.